Қалалық саз драма театрында Нұр Отан Халықтық Демократиялық Партиясы Түркістан филиалының бастаушы ұйымдарының төрағалары, білім, денсаулық сақтау салалары кәсіподақ ұйымдарының өкілдері, ауыл әкімдері, ардагерлер кеңесі және ақсақалдар алқасының мүшелері, қалалық мәслихат депутаттары, кәсіпкерлер, үкіметтік емес ұйымдар өкілдері, оқу орындарының, бұқара ақпарат құралдарының басшылары, жастар ұйымдарының өкілдері қатысқан мәжіліс болып өтті. Мәжіліс Шығыс Қазақстан облысында өткен республикалық форумда Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың өкілеттік мерзімін ұзарту туралы бастамасын қолдауға арналды. Мәжілісте Нұр Отан Халықтық Демократиялық Партиясы Түркістан қалалық филиалының төрағасы, қалалық мәслихат хатшысы Ғани Рысбеков ашып жүргізіп отырды. Мәжілісте алғашқы сөз кезегі қалалық мәслихат депутаты, ерен еңбегі үшін медалінің иегері, қаланың құрметті азаматы Өскемен қаласында өткен республикалық форумға қаладан өкіл болып қатысқан Үмбет Жүсіпбаев мырзаға сөз берілді. Кешегі Өскемендегі қаласында барыстағы жаңадегі Өскемен қаласының патриоттарының азаматтарының жаңағы Семей мемлекеттік университетінің ректоры Ерлан Балташұлы Садықовтың бастауымен ірі завод директорлары бар, шаруашылықтың директорлары, славян халық бірлестігінің төрағасы бастаған және де бірнеше қоғамдық бірлестіктерін бастаған кісілердің атынан Өскемен қаласының әкімдігіне арыз түседі. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың президенттік өкілеттігін 2020 жылға дейін созу туралы. Өскемен туралы заңда ол қайшы емес екен. Осы түскен өтініш бойынша барлық облыстарға хабар беріліп, әр облыстан Астана жаңадегі Алматы қалаларынан 850-дей делегат қатысып, күн тәртібінде бір әңгіме болды, ол елбасының өкілеттігін 2020 жылға дейін созу туралы ұсыныс референдум өткізуге. Енді жаңа айтып кеткендей, төрағалықты Ерлан Баташұлы бастап отырды. Жиналысқа қатысқандар ЮНЕСКО-ның Қазақстандағы өкілі ақын Олжас Сүлейменов, Егемен Қазақстан газетінің бас редакторы Сауытбек Әбдірахман, халық қаһарманы Бақытжан Ертаев және де басқа да бірнеше интеллигенциядан, парламент депутаттарынан республикамызға белгілі ақсақалдар әр облыстан жаңадегі айтып кеткен Алматы, Астана қалаларынан болды. Сөйлеген сөзінде ораторлар біздің елбасының президент болып сайланғаннан бері істеп жатқан жұмыстары туралы енді жасыратын жоқ. Ол кісі елбасына келгеннен бастап бірінші 20-30 стратегиялық жоспарын жасады. Оны 2010, 2015, 2020, 2030 деп жыл-жылға бізге бөліп берді. Мен көп нәрсені айтпай қояйын, биыл істеген жұмысты ғана айтайын. Биыл Қазақстан бойынша 152 жоба іске асып, 150 жоба асып, жалпы өнім, шығаратын өнім 3 триллионға көбейетін болды. Қазақстанның бюджеті биыл 3 триллион 700 миллион деп болатын болса, миллиард деп болатын болса, биыл ендігі жылы 4 триллион 41 миллиардқа көбейді. Бұны байқап отырсаңыздар, өсімнің қандай екенін. Бұл біздің елдің мынандай кешегі экономикалық дағдарысқа ұшырап жатқан кездегі жетіп жатқан жетістігі. Біздің өзіміздің мынау Шымкенттегі істеліп жатқан жұмыс. Кеше теледидардан көрген шығарсыздар. Ана парыз сыйлығын тапсырып жатқанда, сосын алтын сапа сыйлығын тапсырып жатқанда, біздің Шымкентте
Kürkiye tavuk öndüretin kus fabrikası size kosuldu. O yerde kustu İzrail'lik metten üzüredikin. İzrail'lik metten. O Kürkiye tavuk çıkaratın fabrikanın önümdülüğü çıkaratın önümü bükül bizim Kazakstan'da kantaması yetiştirdiği mümkünlüğü var. Şimbelik'te burun fosfor zavodunun yanında 350 hektar yer fosfor zavodu buzulup kezgegenin kasıpkerdin bolmasa jeke adamın kolunda ketken. Sol elge memlekettik menşikke kaytarılıp özleriniz bilesiniz biyıl Keremогранит zavod açıldı. Jäne de sol jerde bir neşe kişi çektarmen zavodlar soğuldu. Bizde bugünkü taŋda en tapşırıp atkan elektr kuatı. Bugünkü taŋda Balkaşta, Moynakta, Ekibastuzda elektr kuatın çıkaratın stansiyalar soğulup jatır. Ol 12 yılğa dey barlıq bitedi. Amanşılık bolsa bizde energiya kuatı tapşılık bolmaydı. Bul da bir awıl şarbaşı özimizin Türkistan'da alıp karayık. 100 mektep 100 aurukana, Balzıqan programası, yendi kele jatır Akbulak programası, Ağızsu. Akbulak programasının bir erekşeligi, yendi yıldan bastap, üydüydüge jürülgen su, ol bil, köşedegi, yanındegi eskike deyin şartıp bese, yendigi su, her üydüm, her üyge kriz berledi. Bu programa 2015 yılga deyin bitu gerek. Soğulup jatkan автотрасса Батыс Кытай, Батыс Европа. Биыл республикамыздын 4 облусунда жүрдү. Алматы, Кызылорда, Жамбыл облустарында. Биыл байкап отурсуздар. Осы желтоксан айында биздин оңтүстүк өрүндө ол жол салуу тиешелиги башталды. Энди биздин эң узак жолдордун бири экен 412 километр. 412 километр. Қазір оны 6 фирма отып алыпты. Қазақстандық 2 фирма, қалғаны шетелдік фирмалар. Енді шетелдің жол соққанда қалай сапалы соғатынын білесіздер. Қазір Бейнеу Батыс Қытай газ құбыры. Ол 2013 жылы басталды, қазір Қызылордаға келді. Қазір ол программаны жеделдету үшін Бейнеу-Шымкент жобасы деген жоба қолға алынып, ол газда аманшылық болса 2012 жылы біздің осы Түркістан арқылы өтетінін білесіздер. Менің осындай керемет тіршіліктер жасалып жатыр. Қазір мен ағайын жалпы жаңа айтып кеттім ғой 20-30 стратегиялық жаңалығы жоспарлар жасалынған. Мен бұрында осы тұрғанда сөйлеген кезімде айтқам, біз әлі Қазақстанды 5-10 жылдан кейін танымастай өз-өзіне ұшырайтынына мен сенемін деп. Бүгін де айтам ағайындар, сіздерді қолдайды ғой деп айтам. Осындай кісіні біреулер айтса жаңағы қиын кезде көшіріп бара жатқанда көлге ауыстырмайды. Біреулер айтты қиын кезде көлге ауыстырмайды деп. Мен айтса ойлар едім, осы айтып жатқан сөздердің бәрі сол кісінің сондай керемет тұлға екеніне дұрыс айтылған сөз деп. Сұрайтыным жаңағы барлық облыстан, қалалардан барған жаңа делегаттардың біздің республикамыздың елбасшысының өкілеттігін 20-23 жылға дейін созуға сіздер мені қолдайды деп және қолдауға шақырамын. Шығыс Қазақстан облысында өткен республикалық форумда өз көзімен көріп куә болған халық қалаулысының хабарламасы мәжіліске қатысушыларды бір серпілтіп тастады. Бұл республика деңгейінде қолдау тауып отырған бастаманы қолдаушылар Керілде қасиетті топырақ рухани астанада да аз болмады. Мәжіліс мінберіне шыққан шешендер сөзі осылайша жарқын естілді. Құрметті ағайындар,
Türkistan'da 30'dan astam ulut ökülderi ömür süredi. Barlığı bir atananın balasınday, bir jağadan baş çıkarıp, bir jeñden kol çıkarıp, birlik ben ıntımaktın arkasında, bir şañıraktın astında tatu tattıda ömür sürüp jatkan jağdayımız var. Türkistan'a Kudaydın nuru jauğan kala, bul jerde ulu oyşıl danışpan Kul Koca Ahmet Yassavi babamız, Kazbek Bijay bilerimiz, Ablay Handay handarımızın sürekleri jatır. Solun üstünde bul kala, kasiyetli kala, ruhani kala, medeni kala deyip aytamız. Türkistan kalamız her kaşan elbasının jüreginde. Elbasımızın kalamızga degen köz karası, ıhlası öte zor, solun dalili şıgar. Ol kişi kalamızın 1500 yıllık toyuna özü gelip katıstı. Biz her kaşanda elbasımızın jürgizip oturgan ışkı de sırtkı sayasatın 100% koldaymız. Biz her kaşan elbasımız ben birgemiz. Elbasım Nursultan men maktanam. Partiyam Nurotan men maktanam. Men kalam Türkistan men maktanam. Men Türkistan kalası Özbek Maneniyet Ortalığı gene onun baskarması atınan elimizin tunguş prezidenti Nursultan Abşuru Nazarbayt'tın 2020 yılga deyin ökülettigin mezimin uzartuudu tol koldaymın jäne barşa barşaңызды otunu koldoğa şakıramın. Men korkup elemestim. Her bir adamın niyeti joldas. Üyüngden çıkkanda kanday jaksı niyetmen çıksaңыз sol niyetmenin sol tabısmenin sol berekemenin üyüңіз ораласыз. Yerdin kanatı at deydi. Yerdin tireginin biri otamdağı ayel deydi. Sol ayel yerimde sizde aman kıl. Bala şağasını keşke amiresi keluğine çağlayacaksa, yolun ak kıl. Şamın öşürmeyi, söndürmeyi oturgan ayel, ol otbasının berekesi. Mine sonday otbasını kurabildi, sol otbası, sonday otbası boluğa bizim yelde şağırabildi. Şıdamdılık, tözümdükü şağırdı. Kazak alim ne bir kıyınlıklardı görmedi. Mine bizde kazak aytadı, karga jemtigin basıp jeydi. Bürküt şaşıp jeydi deydi. Kazak bürkütkandas. Kazak tapkan tabısın körüş kolonundan basıp ağayındarga bölse oturup, jaksılıkka, lükön kımbat sisi yapatın, ağayındarga keletin konaklarga tartu ötken kal. Sonmen birge tilektesi bolgan basqa ulttun ökülderi, perzentleri. Osu kazak elinin dar kazak derecesinde ülös kosuğa, ın kosuğa ülkön atsalısı. Былтырғы жылы елбасының саясаты мен облыс бойынша 15 балабақша берілген болатын болса, соның 4-і біздің Түркістанда салынып жатыр. Оны біз мына қалалық мәслихат депутаттары жақсы біледі. Солай ма біздің 4-і ма, 5-і ма? 4-і ғой. Сонда қалған аудандар 14 аудан бір қала бар. 15-тің сонда 11-ін солар. Кейбір аудандарға бірде бір балабақша берілмеді. Бұл енді әкімнің жұмысы, облыстың әкімінің көз қарасын дұрыс және де мына облыс мәслихатының депутаттарының көп үлесі бар жерде. Сол себептен бұл енді пенде Құдайдың берген білу керек. Білу керек ағайындар. Сол себептен мына Өскеменде болған мына форумның үндеуін біз мен өз басым қолдаймын. Қадірлі ағайын, мен ойлаймын, бүгінгі бастама бұндай бастамалар бұрында да болған. Оны біздің Түркістан қаласының азаматтары барлық уақытта абыроймен атқарып келгенбіз. Алдағы уақытта да атқарады деген сенімдемін. Оның ішінде біздің медицина қызметкерлері 100% қолдайды деген ойдамын. Бұл айтылып атқан нәрсе сіздер мен біздерге қарапайым халыққа қаратып айтылған нәрсе. Кеше ғана мен Бремия деген газеттен бір мақала оқыдым. Яқтанда тып-тыныш өмір сүруімізде жаман емес, жылдан жылға жағдайымыз жақсарып келе жатыр. Соның бәрі осы президенттің арқасында деп түсінуіміз керек. Сондықтан осы түркістандықтар ертеңгі күні Алла жазса референдумда Нұрсұлтан Әбішұлын қолдап 100% дауыс береді ғой деп ойлаймын. Мәжілісте өз ой пікір ұсыныстарын білдірген шешендер тілегінен соң Нұр Отан қалалық демократиялық партиясы Түркістан филиалының төрағасы қалалық мәслихат хатшысы Ғани Рысбеков басқосуды қорытып жарыссөзге қатысушылардың ұсыныстары негізінде үндеу қабылдауды ұсынды. Елбасымыз
елімізді Европаның төріне дейін шығарып отыр. Сондықтан да барлықтарыңызды осыны қолдауға тағы да шақырамын. Енді мына өздеріңіздің айтқандарыңыз бар, ой түйгеніміз бар. Осыған байланысты біз сіздердің аттарыңыздан бүкіл оңтүстік қазақстандықтарға үндеу қабылдап отырмыз. Осы үндеуді қолдаймын деген азаматтар қолдарыңызды көтерулеріңізді сұраймын. Ия, Қазақстан Республикасы Президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың өкілеттігін ұзарту туралы қабылдаған үндеуін барша қазақстандықтар сияқты түркістандықтар да бірауыздан қолдады.